саламатсыздар ма балалар менің сабағыма қош келдіңіздер каналыма тіркеліп лайк басып сабағың ұнаса достарыңызға жіберуді ұмытпаңыздар параграф жеті астана мұхит бірінші мәтінді оқып ондағы мәліметтерді ауызек сөйлеу стилінде әңгімелеңдер тмд елдері ішіндегі алғашқы мұхит астана қаласында ашылды бұл мұхиттан үш мың шақырымнан аса қашықтықта жатқан әлемдегі жалғыз океанирум мұхитбақтың сыйымдылығы 3 миллион литр мұхит суын әзірлеу үшін жүз жиырма тонна теңіз тұзы пайдаланылған әлемнің әр түкпірінен теңіз жануарларының жүзден аса түрінің екі мыңнан аса данасы әкелінген мұнда арнайы жасалған 11 шақырымдық құбырлар 34 күшті сорғы 6 құм сүзгісі судың химиялық құраммен мен мүлдірлігін қамтамасыз етіп тұратын су тазартқыш мұхитпақ мекендеушілерінің тіршілік етуін қамтамасыз етіп тұрады Мұхитпақ үлкен аквариумнан және әртілі көлемдегі 11 аквариумы бар екі көрме бөлімінен тұрады мұхитбақтың ең қызықты бөлігі үлкен аквариум оның түбінде жылжымалы жолмен жабдықталған 70 метрлік әйнек өткелі бар әйнегінің қалыңдығы 7 сантиметр осы суасты өткелі арқылы теңіз түбімен жыртқыш акулалардан қол созым қашықтықта серуендеп жүре аласыз мұнда мұхит бақтың ең үлкен мекендеушілері акулалар алып теңіз алабығасы және басқа да балықтарды көріп тамашалауға болады енді сұрақ астана қаласында ашылған мұхит бақтың ерекшелігі неде бақты мекендейтін балықтардың өмір сүруі үшін жасалған жағдай сендерге қандай ой салды баққа келушілерді таңқалдыратын өткел туралы не білесіңдер бірінші сұрақтың жауабы мұхитпақтың ерекшелігі үлкен аквариумда оның түбінде жылжымалы жолмен жабдықталған 70 метрлік әйнек өткелі бар әйнегінің қалыңдығы 7 сантиметр құрылысы адамды баурайтын суасты өткелінің астымен серуендеуге болады екінші мұхитбақта жасалған жағдай өте жақсы егерде ешқандай жағдай жасалмаған болса балықтардан әлде қашан айырылып қалушы едік бұл, бұл мұхитбақ біздің еліміздің сәулетшілерінің үлкен жеңісі іспеттес үшінші бұл өткел тмд елдерінің арасындағы алғашқы болып саналады мұхиттан үш мың шақырым қашықтықта орналасса да өзіңді құдды бір мұхитта жүргендей сезіне алатындай жағдайдың бәрі жасалған екінші тапсырма Оқылы мәтіні бойынша бір біріңнен үш қадамды сұхбат А. а оқушы б дан сұхбат алады ал с оқушы олардың сұрақ жауабын жазады б оқушы с дан сұхбат алады ал а оқушы олардың сұрақ жауабын жазады с оқушы адан дан сұхбат алады б оқушы олардың сұрақ жауабын жазып отырады а оқушы мұхитпақта әзірлеу процесі қалай жүрді б оқушы бірінші мұхит суын әзірлеу үшін 120 тонна теңіз тұзын пайдаланды екінші әлемнің түкпір түкпірінен теңіз жануарларын әкелді с оқушы жазады в оқушы мұхитпақты мекендейтін балықтарға қандай жағдай жасалған с оқушы арнайы жасалған 11 бір шақырымдық құбыр отыз күшті сорғы судың химиялық құрамы мен мөлдірлігін қамтамасыз етіп тұратын су тазартқыштар орнатылған Ау оқушы жазады с оқушы тмд елдерінде ең алғашқы болып ашылған бақ туралы не білесің Ау оқушы тмд елдеріндегі алғашқы мұхитпақ астана қаласында ашылған ол мұхитпақтан акула алып теңіз алабұғасын тіпті су перісін де кездестіре аламыз б оқушы жазады келесі үшінші тапсырма деңгейлік тапсырманы орындаңдар бірінші деңгей артық болмас білгенің айдарымен белген мәтінді түсіндірме жасау арқылы оқып тамаша идеялар әдісімен түсіндіріңдер екінші деңгей мәтін мазмұнындағы деректерді кластер әдісімен топтастырып бірнеше тілге аударыңдар үшінші деңгей ақпаратты сүзіп алу әдісімен энциклопедиялардан акварум туралы мәлімет жинақтап ой бөлісіңдер бірінші деңгей тамаша идеялар әдісі сіз үшін жаңа үш нәрсені жазыңыз екінші назарыңызды аудартқан бір нәрсе жазыңыз үшінші сізде мағынасына күмән туған төрт сөзді жазыңыз бірінші аквариум латынша су қойма су жануарлары мен өсімдіктерін өсіруге және зерттеуге арналған шыны ыдыс оның кейбір түрін дельфинарий акниарум деп те атайды олардың пішіні мен құрылысы әртүрлі болып келеді Шүн... аквариумдар екінші балықтардың табиғи жағдайына сәйкес жабдықталып онда өсімдіктер де өсіріледі үшінші гамбузия жерсіндіру аквариумға да ауа жіберетін құрал екінші деңгей кластер астана қаласындағы мұхитпақ. бірінші бұл мұхит бақ тмд елдері ішіндегі алғашқы мұхит бақ екінші ол мұхиттан үш мың шақырымнан аса қашықтықта жатқан әлемдегі жалғыз океаниарум үшінші мұхит суын дайындау үшін жүз жиырма тонна теңіз тұзы пайдаланып әлемнің әр пүрінен теңіз жануарларының жүзден аса түрінен екі мыңн екі мыңнан аса данасын әкеледі төртінші бақтың сыйымдылығы үш миллион литр мұхит суын дайындау үшін жүз жиырма тонна теңіз тұзын қолданған а, келесі үшінші деңгей жүзделген дел, литр сыйымдылығы бар теңіз байлықтарына толы аквариумдарды аралау жанға қуаныш пен рухани демалыс сыйлайтыны анық әлемнің ең алып аквариумдары туралы айтып кетейік лондондағы херен интермати ғимаратындағы аквариум еуропа құрлығындағы ең үлкен аквариум жетпіс мың су сиятын аквариумның ұзындығы жетінші параграфты параграфта 12 метр биіктігі 4 метр ені 2 метрге жетеді бұл аквариумда үлкен баре рифінен әкелінген 1200 тропикалық балықтар өмір сүреді аквариум америка құрама штаттарынан арнайы әкелінген берлиндегі радисон саз қонақ үйіндегі аквариума аквариумы аквариум сыйымдылығы 900 метр әлемдегі ең үлкен цилиндрлі аквариум Биіктігі 25 метр, диаметрі 11 метрге жетеді. Аквариумда 56 түрлі 2600 балық өмір сүреді. Литвадағы Ава Батик аквариум, Сауда орталығындағы аквариум, Шығыс Еуропадағы ең үлкен аквариум көлемі 160 метр литрді құрайды. Биіктігі Сауда орталығының екі қабатындай, ені 3 метр, салмағы 49 тоннаға жетеді. Алып аквариум ішінде екі ақ және төрт қара риф акулалары бар келесі төртінші тапсырма қазақстанның жеті керемет туралы мәлімет жинаңдар термин және кәсіби сөздерді анықтаңдар қазақстанның жеті керемет әлемнің жеті кереметінен артық болмаса кем емес біріншісі киіз үй көшпелі халықтың өмір салтының негізіне айналған баспана ата бабаларымыз мақталарын көсектеп сүдігерлерін айдап жүрген кездерінде киіз үйлерін арқалап көшіп жүрген екіншісі алтын адам бір мың жылы археологтар есік қаласынан тапқан болатын сонымен қатар үшіншісі қазына домбыра нағыз қазақ қазақ емес нағыз қазақ домбыра демекші домбыраны көргенде әу демейтін қазақ жоқ деп ойлаймын тағы да таңбалы тас суреттері қожа ахмет яссауи кесенесі маңғыстау жер асты мешті бәйтерек монументі еліміздің жеті кереметтері мен жеті асылымды жеті кереметімді мақтан тұтамын келесі тапсырма белгілі бір тақырып аясында диалог сөйлемнің саны 15, бес құрастыру керек шарты мәтінде кәсіби мен термин сөздер болсын ассалаумағалейкум ақсақал уағалейкум ассалам қай баласың мен көрші ауылдан келген едім жақсы жақсы ақсақал сіздердің ауылдарыңызда жаңадан мұражай ашылды деседі иә ауылда ашылғаны рас мұражай шаруашылықтың қызметіне беріледі дәл солай мұражайдан ә, мұрап қарық түбіртек шит пышқа әмбебап шербектің неше түрін кездестіресің орқыл ол құралдарды сендердің әкімдерің, ал, әкімдерің арқылы алдырдық қой білесің бе иә біздің ауыл кеденге жақын болғасын әкім өз жауапкершілігіне алғанын айтып еді бала сендер балам сендердің ауылдарыңа химия зертханасын саламыз дейді иә ақсақал балалардың білім құштарлығын арттыру мақсатында салынғалы жатыр онысы дұрыс екен жастарымыз білімді болса елдің болашағы жарық болады ғой иә әсіресе химияны меңгерсек өмір бұрынғыдай оңай болып көрінеді деп жатады емес пе әрине химия керек қой біздің өсімдіктеріміздің бөліп шығаратын көмірқышқыл газының маңызын осы ғылым меңгертеді ғой Келсем, нақса қал, сіздердің ауылға да салу керек сияқты ғой мынау бір керемет ұсыныс болды ғой мен әкімге айтып көремін көріскенше балам сау болыңыз бұндағы термин сөздер мұражай кеден әкім көмірқышқыл газы химия әмбебап кәсіби сөз ал кәсіби сөздер мұрап қарық түбіртек шет, пұшқы, шербек осымен балалар сабағымыз аяқталды менің сабағым достарыңызға жіберіп ә, каналыма тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар